Гүлвира Сейтенова журналистиканың ыстығы мен суығына 9 жылдан бер төзіп келеді. Қызығы мен қиыншылығы қатар жүретін мамандықты жандай сүйетін шынашақтай қыз, тәулік ақпараттық бағдарламасының жүргізушісі әрі тілшісі. Алғырлығы білімділігі мен көзге түскен Гүлвира төлмерекесінде қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер комитеті төрағасының құрмет грамотасына ие болды. Салық төлеушілердің кедендік салықтық мәдениетін арттыруға қосқан зор үлесі үшін марапатталды. Әрине, біз енді өзіміз көп жерлерде, мысалы, дәрігерлер туралда, салықшылар туралда, басқа да кәсібиелері туралы күнде-күнде материал жасап, репортаж жасап, дайындап жүреміз. Енді біздің өзіміздің кезегіміз келген екен, біздің еңбегімізді бағалап, елеп, міне бүгін құрмет грамотасымен марапаттап жатыр. Оның өзі бір үлкен құрмет деп есептеймін, біздің жұмысымыздың еленгені деп есептеймін. Өзгенің қуанышы мен қайғысына ортақтасып, қиындығын өздерінің мәселелерінен жоғары қоятын журналистер кәсіби мерекелерінде бір жасап қалады. Көрерменге ақпаратты жылдам әрі нақты жеткізуді басты міндет санайтын тілшілер қауымы төл мерекені өткен аптаның соңынан бер тойлап жатыр. Очень приятно, когда нашу работу ценят. Біздің жұмысымызды бағалап жатқандары қуантады. Бұл мерекенің жылына тек бір рет келетіндігі өкінішті. Дегенмен көңіл бөлініп, еңбегіміздің еленгені жақсы. Көрермендердің көңілдерінен шығып, олардың сеніміне кіру біз үшін маңызды. Біз журналистер, көрермендер үшін жұмыс жасаймыз ғой. Біздің Река ТВ телекомпаниясының шығармашылық ұжымына кеше ел президенті алғыс жариялады. Құрылғанына биыл 25 жыл толатын телеарнамыздың осы уақытқа дейінгі еңбегі бағаланды. Я очень рада и очень счастлива сообщить нашему телеканалу, нашей медиагруппе. Біздің медиа тобымызға президенттің алғыс білдірген аса қуанышпен жеткіземін. 25 жыл бойғы тынбас еңбегіміз бен табандылығымыздың арқасында көрерменнің сеніміне кірдік. Күн сайын біздің телеарнамызды қосып, ақпараттық, сараптамалық және өзге де бағдарламаларды көретін көрермендерімізге алғысым шексіз. Бізді қолдап келгендер үшін алдағы күндері қызыққа толы ақпараттар мен түрлі бағдарламалар қатарын толықтыруға тырысамыз. Ал бүгін өңіріміздегі ардагер журналистер марапатталды. Шараның өтуіне Қазақстан журналистер одағының облыстық филиалы мұрындық болған. 50 мың теңге көлемінде ақшалай сыйлық алғандардың ішінде 90 жастағы Сәдуақас Сәрсенбаев та бар. Ол Ырғыз аудандық газетінде ұзақ жыл еңбек еткен. Үш журналистке Қазақстан журналистер одағының дипломы табысталса, облыстық Ақтөбе газеті мен республикалық заң басылымының тілшісі Айдос Шөкішке салтанатты түрде Қазақстанның құрметті журналисті атағы берілді. Әсел Салимова, Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.